дұрыс жауап бердіңіздер. Ендеше бүгінгі сабағымыздың тақырыбымен сіздерді таныстыра өтейін. Яғни бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазіргі қоғам және мақсаты мәтіндегі негізгі ойды анықтау, берілген мәліметтер мен пікірлерді өңдеу және толықтыру. Мәтінде көтерілген мәселеге автор мен оқырманның қарым-қатынасын ескере отырып, талқылау сұрақтарын құрастыру және сыни тұрғыда бағалау болып табылады. Ендеше бірінші тапсырмаға көшейік. Бірінші тапсырма оқулы мәтінмен танысып, өздерің білетін мәліметпен толықтырыңдар дейді. Алдыларыңызда үзінділер берілді. Сол оқулым бойынша оқып, төмендегі тапсырмаларды орындаймыз. Болып қалдық па? Бірінші оқулы мәтінмен танысып, өздері білетін мәліметпен толтырып, кім толтырып береді маған? Анель. Мәтінде адамзат өмір сүріп жатқан қоғам үрдісі туралы айтылған. Мәтінді толықтырып кететін болса, қоғам деп бірігіп еңбек ететін жеке адамдардың жиынтығын және олардың арасындағы екі жақты қатынасты айтамыз. Біріншісі қоғам адамның өмір сүру тәсілі. Қоғамсыз адам жоқ, адамсыз қоғам жоқ. Екіншіден, қоғам жеке адамдардан құралмайды. Ол сол жеке адамдардың өзара қатынасын көрсетеді. Демек, қоғам ұжымдардың ұжымы бірлігі болып табылады. Өте тамаша. Келесі, мәтіннің қандай стильде жазылғанын анықтауды кім айтады? Ақатұлы. Бұл мәтін публицистикалық стильде жазылған. Жақсы. Келесі, мәтіндегі мәселенің маңыздылығын анықтайтын кім? Назерке. Мәтіннің маңыздылығы. Жалпы мәтіннің негізгі ойы қоғам туралы айтылған. Қоғамда болып жатқан дүниелер бір-бірімен тығыз байланысты. Қоғамдық қатынастар материалдық және идеологиялық болып бөлінеді. Жалпы қоғамның дамуы оның қозғаушы күштеріне байланысты. Қорытындылай келе, қажеттіліктер бір-бірімен байланыса отырып, қоғамның дамуында негізгі рөл атқарады деген тұжырымға келтірді. Керемет жауап. Рахмет. Мәтіннің тұжырымдық ойын анықтау кім айтады? Азиза. Мәтіннің тұжырымдық ойы адамзат қоғамның қозғаушы күші екенін дәлелдеу. Адам өзін және өзгені өзі арқылы тәрбиелеуге ұмтылуды негізге алса, қоғам алдындағы негізгі мәселелер оңынан шешілетіні сөзсіз. Сондықтан да әрбір қоғам мүшесі бір-бірімен байланыса отырып, ортаның гүлденуіне рөл атқаруы қажет. Жақсы. Жақсы тұжырымдық ой айттым. Азиза, рахмет. Енді мәтіндегі терминдерді анықтау, кім терминдерді анықтап шықты? Аруна. Мәтіндегі термин сөздер қоғам үрдісі, ой белсенділігі, ғылыми жаңалықтар, рухани қажеттіліктер, мәдени өмір, өндіріс көздерінің дамуы. Жақсы, тамаша жауап. Отыра ғой. Келесі тапсырмаға көшейік балалар. Екінші тапсырмамыз балық қаңқасы адамдардың қатынасымен байланысы қоғам үрдісі тақырыбында талдау жүргізу. Яғни қоғамда болып жатқан проблемалар, себептері, оған дәлелдер және қорытынды. Яғни жұптық жұмыс бірге отырып атқарамыз. Болып қалдық па балалар? Проблема. Экологиялық проблема. Себептері. Адамзаттың қолынан жасалған жасанды және табиғи химиялық ластану.
дәлелдері, қоқыстардың ластануы, зауыт фабрикалардың шығатын түтіні, судың тартылуы, ауаның ластануы. Мен өз сөзімді қорытындылай келе, бұл экологиялық проблемалар адамның, сонымен қатар өсімдіктер мен жануарлар, тіпті қоршаған ортаға да тікелей зиянды түрде әсер етеді. Бұл проблемалардан құтылу жолдарына өзіміздің ұсынысымыз бар. Олар зауыт фабрикалардың түтін шығаратын жеріне сүзгі орнату, табиғат байлықтарын үнемдеп тиімді пайдалану, айналаны көгалдандыру және қоқыстан тазарту. Осы ұсыныстар арқылы біз экологиялық проблемамыз барынша көп болмайды деп ойлаймыз. Жақсы. Осы экологиялық проблемаға байланысты қосымша басқа жұптардан сөйлейіп, қосымша ой қосатындар бар ма? Осы проблеманың себептері және дәлелдер. Бұл проблема қалай туындап отыр біздің қоғамда? Оның себептері не? Жалпы экологиялық проблеманың бірінің өзін жеке бөлек қарастырып көрсек, мысалы озон қабатының жұқаруы. Бұл қазіргі қоғамда тек қана біздің мемлекетте ғана емес, жалпы мемлекеттік экологиялық мәселе болып отыр. Бұл біздің проблемамыз. Енді оның себептері, оның барлық экологиялық себептердің барлығының осы кінәлі жағы, яғни ол адам баласы, яғни ол түрлі қоқыстардың тасталуы, сол баяғы бізде дәстүрлі болып келе жатқан қоқыстардың шіріп, олардың түрлі көмірқышқыл газдарының ауаға бөлінуі озон қабатының жұқаруына алып келіп отыр. Оған дәлелдер, мысалы жылына бізде озон қабаты күніне 2 сантиметр, күннің айға шығатын болса 2 сантиметрден осы жұқарып отыр. Бұның өзі озон қабатының жылына қаншама сантиметрге жұқаруына алып келеді. Ол қорытынды жасай келе, адам баласына егер де өзін және өзгелерді қорғағысы келсе, ең алдымен өздерін қоғамдағы осы қоқыс тастау проблемаларын шешуге және де көптеген қоғамдағы проблемаларды айшықтай отырып, осы озон қабатының жұқаруы бойынша қоқыстарды көптеп тастамауға және де табиғатымызды қорғауға шақырғымыз келеді. Өте тамаша жауап, иә? Проблема Қазақстандағы көлік теңіздердің ластануы. Қазіргі жастарда болашаққа көз қарасы жарқын болу керек, яғни мектеп кезінен бастап табиғатқа аяулы болу. Жақсы. Себептерге Арал теңізі Каспий мұнайымен ластанып жатыр. Балықтар браконьерлер жемтігіне айналып жатыр. Есірткі мен темекіден шыққан улы газдар жерге жаңбыр жауына кедергі жасап жатыр. Яғни құрғақшылық алып келіп жатыр. Өте тамаша жауап. Ал сізде? Проблема. Қазіргі біздің еліміздің басты проблемалардың бірі жемқорлық болып табылады. Себебі қазір нағыз білімді, еліне жанашыр адамдар жемқор адамдардың кесірінен алдына қойған мақсатына жете алмай жарты жолдан құлап қалып жатады.